Жергілікті әскери басқару органдары кәсіби мерекесінің құрметіне орай жеке құрамды көтермелеу іс-шарасын өткіздік. Бұл Отан қорғау жолындағы абыройлы міндетті атқарып жүрген әскери қызметшілердің еңбегін лайықты бағалау. Бұндай шаралар ұжымның рухын көтеріп, патриоттық сезімді нығайтуға септігін тигізеді. Қызметкерлеріміздің кәсібилігі мен адалдығы еліміздің қорғаныс қабілетінің берік тірегі. Барша әріптестерімді мерекемен құттықтап, зор денсаулық, табыс және толағай жетістіктер тілеймін. Сонымен қатар, іс-шараның соңында мерекеге арнайы келген нөмір 146 мектеп лицейдің оқушылары патриоттық рухтағы әндер орындады.